саламатсыздар ма құрметті студенттер бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мехатрондық жүйелердің құрылымы және жүктелуі алдымен ә, мехатрондық жүйелердің құрылымы және жіктелуі дәрісіміздің тақырыптық негізгі сұрақтары мен жоспарына тоқталатын болсақ бірінші стратегиялық басқару деңгейінде қозғалысты жоспарлау екінші тактикалық деңгейде жоспарлау деген екі сұрақты қарастыратын боламыз ә, Қаналға, ә, бірін, ә, бірінші біздерде жүйе деген ұ, мағынаға тоқталатын ә, болсақ жүйе мағынасы әртүрлі контексте қолданылатын және ғылымның әртүрлі саласында кең таралған ұғым болып табылады жүйе ол система иә біз білетін белгілі бір тәртіп біркелкі деген мағынаны білдіреді бұл жағдайда нәтижесінде метрия энергия және информация берілетін ә, яғни ә, Бір, ә, бірігіп белгілі бір операцияларды іс әрекетті орындауға қабілетті ә, қараушылардың белгілі бір түрде өзара байланысын ә, жинағы яғни жиынтығы жүйе деп аталады кей жағдайда жүйені құраушы бөліктер табиғат жағынан әртүрлі болады мысалы электрлік химиялық механикалық немесе биологиялық биологиялық мысалы компьютерде сыртқы жады ретінде қатқыл магниттік дискіде і мысалға винчестерлер қолданылады иә сол сияқты техникалық жүйе бұл қабылдана жүйе болып табылады ол табиғатта әртүрлі электроэлементтердің жиыныннан тұрады дәлірек айтқанда алюминий немесе ііі керамика иә қортпасынан жасалған ә, бетінде феролак жағылған дискіден тұрады иә ал магниттік бастиек блогынан және дискіні айналдыру және бас тиекті басқаруға арналған электроқозғалтқыштан электрондық басқару блогынан контейнерден ә, тұрады мысалға техникалық жүйелер ә, табиғатта әртүрлі элемент мысалғы осылардан тұрады ә, электрлік жүйеде ә... энергия және ақпаратты түрлендіру жүреді шындығын айтқанда электрлік энергия механикалық энергияға түрленеді ә, ә, яғни диск және бас тиек қозғалысқа келтіріледі осымен қоса бір уақытта бір қозғалысты орындау үшін информацияны беру және түрлендіру жүреді Ә, бұл жүйе информацияны сақтауға жазуға және оқуға мүмкіндік береді ә, бұдан жылу энергиясын алуға болады себебі жұмыс кезінде ә, біздер мысалға ә, корпусы қызып кетеді иә компьютердің микроэлектрониканың және электрондық қондырғыларды жасау технологиясының дамуына байланысты микроэлектрониканы және есептеу техникасы құралдарын қозғалысты басқаруда қолдануға мүмкіндік туады бұл техниканы құралдарының қозғалысты басқаруда ә, міндетті қозғалыстарды орындау болып табылатын механикалық міндетті ә, жаңағы электрондық екі құраушы бөліктер, бөлімдерден тұратын мехатрондық жүйелерді ә, құру мүмкіндігі ә, мүмкіндігін береді жоғарыда келтірілген ә, қозғаушы механизмдердің ә, мехатрондық құрылғысының мысалы болып табылады Ә, мысалғы ә, жапондық болжауларға сәйкес ә, болашақта барлық машина қондырғылар ә, мехатронды алып, мехатрондық қондырғылар адамдар мен өз қызметінде қолданатын қарапайым аспаптар болып табылатын кең сұраныстағы заттар қолданылатын ә, қолданылып жаңа қарапайым аспаптар болып табылады болжануда Мехатрондық жүйелерді компьютермен басқарылатын машиналарды құру пайдалану мен айналысатын ғылым саласы бізде мехатроника деп аталады Мехатроника пәні келесі түрде тұржымдауға болады иә мысалға мехатроника дегеніміз ө, электрондық әлек, ө, электрондық электроникалық және компьютерлік құрылғылар мен дәлдік механикасы ә, түйіндерінің ә, түйіндерін синег... ә, синте... ә, ә, синегетикалық бірігуіне негізделген сапалы және модульдер мен жүйелер және машиналарды және олардың функционалдық қозғалысын интеллектуалды басқаратын жобалау және өндіру қамтамасыз ететін ғылым мен техника саласы бізде мехатроника деп аталады иә ал интеллектуалды басқару жүйесіне жасанды интеллектуалдық теориясын жаңа есептеу техникасына келетін болсақ бізде интеллектуалды басқару жүйесі жасанды интеллект теориясын есептеу техникасын қазіргі заманғы ақпараттық және программалық құралдар теориясына негізделген басқару болып түсіндіріледі басқару, басқару болып түсіндіреді осы анықтамадан мехатроника ә, техникалық жүйелерді құруға да жаңа тәсілді ұсынып отыр дәлірек айтсақ энергетикалық және информациялық ағымның бар болуы және өзара байланысын ескеру анықтамада ә, синегетикалық сипаттамада ерекше көңіл аударылады синеге, ә, синеге, ә, ә синергия грек сөзі синергия деген бізде грек сөзі жалпы мақсатқа жетуге бағытталған біркен әрекет Ә, Мехатроникады энергетикалық және ақпараттық ағымдардың белгілі қозғалысы іске асырылады бағытталғандарды қарастырылады бастапқыда мехатроникалық жүйелерді жобалау ә, синегетикалық тәсілдерді ескере отырып жобаланады ә, Мехатрониканың негізгі объектісі ә, ретінде ә, бір басқарылатын координата бойымен қозғалысты орындайтын мехатроникалық модельдер болып табылады иә функционалды түрде роботтардың құрамына келесі түрдегі негізгі элементтер кіреді функционалдық шығыс буынымен жұмыс орны бар орындаушы механизм орындаушы құрылғылар басқару жүйесінің ақпарат және программалық құралдары информациялық, ә, информациялық өлшеу жүйесі ә, коммуникациялық жүйелер ә, әрі қарай мысалға роботтарды құраушы әрбір элемент біршама толық сипаттамалары болады мұнда роботтардың әрекеттері мен робототехникалық жүйелердің өзінің функционалдық белгілеуінің орындауға өзара орындардың және робототехникалық жүйе элементтерінің өзара байланысын көрсетеміз мысалға біздерде ө, орындаушы құрылғылар иә ол қозғау ә, орындаушы құрылғылар ә, орындаушы механизм иә орындаушы механизм деп отырғанымыз біз ә, өзінің жұмыс орнын белгілеген қозғалыстағы орындауға, орындауға арналған механикалық жүйе нақты қосымшаға ә, құрылымы ә, тұтынатын қуатты және әртүрлі пайдалану сипаттамаласы бойынша ажыратуға мүмкіндік береді егер манипуляторлы роботтардың орындаушы механизмі алты басқарылатын еркіндік дәрежесі жұмыс органы бар көп буынды манипулятор болса онда бинарлы буындар мысалы қақпақ электромеханикалық реле екі позициялы механизмдерге жатады ал орындаушы құрылғы дегенге келетін болсақ ол қозғалу механи функцияларының орындайтын құрылғы мысалға біз білеміз орындаушы құрылғылар ретінде электроқозғалтқыштар пневма және гидроқозғалтқыштар немесе айнымалы және сызықты жылжуды орындайтын аралас қозғалтқыштар қолданылады орындаушы қозғалтқыштардан қозғалысты беру және түрлендіруге арналған мысалға редуктивті жалғастырушы тежегіштер құрылғыларды қарастыруға болады Ө, мысалға сіздердің алдарыңызда көріп отырғандай ә робототехникалық жүйе құрылымының блок сұлбасы көрсетілген яғни онда суретте и төрт и бес және и алты датчиктері яғни бергіштерінің интерфейстері көрсетілген датчиктердің өлшенетін кіріс физикалық көрсеткішінің электрлік сигналға түрленетін орындайды датчиктер бұл сезімтал элементтер сенсорлар түрлендіргіштер олардың жетектері мен ә, жұмыс органдары сыртқы орта күйі туралы ақпаратты береді ә, Мысалы, электромеханикалық датчиктер мысалы ә, ә, айтатын болсақ акселерометр болып табылады ә, бұл белгіштердің сезімтал элементі ә, серппенің көмегімен аспаптың негізгі байланысын инерциялық массасы болып табылады осылай үдеу өлшенеді мысалға Ә, келесі біздерде датчиктер яғни бергіштердің класынжату ажатамыз. ол бірінші аналықтық сигналдарды өңдеу ә, шығараты өңдеп шығаратын аналықтық бергіштер екінші дискретті сигналдар тізбесін генерациялайтын сандық бергіштер төртінші ә, үшінші бізде шығыс сигналдарды тек екі деңгейде болатын қосылған және ажыратылған 0 мен бір бинарлы бергіштер болып Табылады. осылардың барлығы біздерде олардың бұл интерфейстердің барлық аналогтық сигналдары компьютерде сандық сигналдарға түрлендірілуі тиіс мысалға айтатын болсақ коммуникациялық жүйеге үлкен рөл атқарады иә yeah, коммуникациялық функциялардың орындауға арналған ақпараттық программалық құралдар кешені бізде коммуникациялық жүйені құрлайды бізде коммуникация деген не деген сұраққа тоқталатын болсақ коммуникация ақпараттық кеңістікпен таралуы таралуы екендігі белгілі иә мысалы коммуникация процесі хабарды қабылдағыштың байланысты каналдары арқылы беретін қайта бергіштерден тұрады әдетте байланыс каналы біз, бізге мысалы хабарды бұрмалайтын және хабарды қабылдағышпен айырып ә, тануға ә, қиында шу әсер етеді мысалға бергіштердің аналогтық сигналдары электр сымымен беру кезінде резистивті индуктивті немесе сыйымдылық сипатына қажетсіз байланыс саласын сигнал бұрмалануы мүмкін иә бұл жағдайда мәселені үші шешу үшін бізге аналогтық өлшеу сигналы жиілігі немесе ұзақтығы ө, ұзақтығы жағынан ә, сипаттауымызға болады техникалық жағынан аналықтық сигналдар бергіштердің ә, жаңағы бергіштерден бұрын аналогтық сүзгіштер қолданылады ә, төменде құрауыштардан құралатын робототехникалық ірге іргелендіретін ә, ә, құрылымы төмендегідей ол жетектелген қозғалыста механикалық түрлендіргіштер және орындаушы механизмі органдардан тұрады орындаушы жүйеден және а, бағдарламалық ақпаратты өлшеу жүйесінен және коммуникациялық жүйеден тұратын басқару жүйесінен тұрады сіздер алдарыңызда робототехникалық жүйелердің жобалау жүктелуіне тоқталатын болсақ мысалға робототехникалық жүйелер ө, ө, техникалық жүйелер жасанды интеллект элементтеріне ие оларда сенсорлы бергіштердің дамыған жүйесі тәрізді ө, жаңағы біздерде жағдайды анықтайтын және қабылдай алатын ортаның үлгісін құра алатын өзара арнайы іс ә, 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 әрекеттермен автоматты түрде шешім қабылдау алатын, ә, сырт жұмыс істей алатын яғни өзінің функциялары бар нейротораппен басқарылатын робототехникалық жүйелердің үйрететін үйретілген яғни оқытылған нейро тораптардан немесе нейрокомпьютерден басқарылады робототехникалық жүйелердің типтері алдарыңызда көріп отырғандай үш топқа бөлінеді автоматтық биотехникалық және интерактивті Ә, автоматтықтың өзі төрт түрге бөлінеді программалық адаптивті интеллектуалды және неторапты деп ә, биотехникалық түріне ол өзі үшке бөлінеді командалық көшірмелі және жартылай автоматты деп интерактивтінің өзі автоматтандылған супервизорлы және диалогты деп үш түрге бөлінеді мысалға ә, айтатын болсақ ә, һм, командалық басқарылатын ә, радиотехникалық ә, ә, -техни жүйелерде оператор ә, басқару пультін мысалға окей жұмысын басқарады яғни иә яғни ә, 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 ә бұл робототехникалық жүйеде бағдарламалық қамтама мен сенсорлы бергіштер блогы болмайды бергіштер негізінен қолайсыз жағдайларда сақтандыруға арналған сонымен бірге операторларға әртүрлі жағдайда болуын ескеріледі Ә, ал биотехникалық ә, робототехникалық жүйелерде өзгеше тапсырыс құрылғысы бар оператор тапсырыс құрылғысы ә, жылжытқан кезде тапсырыс құрылғылар тікелей байланысты орындауға ә, құрылғы тапсырысы құрылғының жылжуын көшіреді ә, жартылай автоматты биотехникалық ради, ә, робототехникалық жүйелер бұл басқару жүйесінде бір уақытта оператормен және бағдарламалық қамтамамен қатысады бұл жағдайда ә, міндетті оператордан келіп түскен командаларға байланысты ә, әсер ететін сигналдарды қалыптастыру қалыптастырады мысалға интерактивті түрде автоматтандырылған радиотехникалық ә, мысалға жүйелерді автоматты түрде де биотехникалық радиотехникалық робототехникалық жүйелер ретінде де жұмыс істей алады орындалған операцияға байланысты жұмыс режимін өзгерте алатын басқару жүйесіне ие супервизорлы Ә, бізде басқару жүйесі бар ә, интерактивті радиотехникалық жүйе операциясы ә, циклінің автоматты режимінде орындай алады бірақ та бір операциядан басқа операцияға өту оператор командасын адам машиналық интерфейс арқылы жүзеге асырылады мысалға диалогтыға тоқталатын болсақ бізде басқарылатын ә, робототехникалық жүйелерде дамыған адам машиналық интерфейс жүйесі бар ол оператор және бағдарламалық қамтамамен бірге ә, робототехникалық жүйелер бірігіп басқару жөнінде шешім қабылдайды операторлардың бағдарламалық қамтамамен өзара байланысы арнайы тілде командаларды берумен ғана емес бағдарлық қамтамадан жауапты алу арқылы командаларды дауыспен беруге де болады ә, мысалға ә, бағдарламалық қамтамаға қойылған мақсатқа жетуді тапсырманы қалыптастыруға қатысады ғылыми әдебиеттерде келтірілген жүктеу бойынша роботтар сияқты робототехникалық жүйені да төрт буын өкілдеріне бөлуге болады бірінші буынға қозғалысты циклді түрде қайталанатын бір программа бойынша ғана жұмыс жасайтын радиотехникалық жүйелер жатады екінші басқару жүйесінің кері байланысы жоқ ең қарапайым және арзан болып табылады робототехниканың екінші буынына робототехникалық жүйелердің екінші буынына кері байланысы бар бағдарламалық жүйелер робототехникалық жүйелер жатады программадан басқаға өте алады үшінші буынға оқуға үйретуге қабілетті жүйелер жатады Ә, бұл жүйеде бағдарламалық жүйеде микро-ЭМ-дер қойылатын жіктелетін ақпаратты өлшеу жүйесі бар төртінші буында жасалынатын интерактивті ә, басқару жүйелері ә, робототехникалық жүйелер жатады әдебиеттерде михатрондау дәріс ә, дәрі байланысты жүктеуде де кездеседі сонымен бірге неғұрлым робототехникалық жүйелердің функционалдық мүмкіндіктері Ө, мехатронды дәрежесі үлкен болып есептелінеді бүгінгі осымен дәрісіміз аяқталды сіздерге бақылау сұрақтары берілген Ө, тү, бақылау сұрақтары мехатрониканың пайда болуы қандай факторлар әсер етеді қай бағытта бұрын пайда болды мехатроника ма әлде робототехника ма деген сұрақ үшінші сұрақ ә, синергетикалық бірігу ұғымы қалай түсінесіз төртінші сұрақ тәсілдердің жаңағы ә, жаңалығы неден ба табылады ә, неден болып табылады бесінші сұрақ орындаушы құрылғы не үшін арналған деген сұрақтарға жауап берулеріңіз керек осымен дәрісті тыңдағандарыңызға рахмет Ө, дәрісті ә, толық ә, түсіндірдім деп ойлаймын Ө, сау болыңыздар